Сыртқы факторлардың ырқына көнбеске болмас. Десекте, үкімет еліміздің аграрлық саласына айрықша қолдау көрсетуді жалғастыра бермек. Құс шаруашылығы мен сүт өнімдерінің өндірісін бақылауда ұстауды мемлекет басшысы қатаң тапсырды. Бұл Ақтөбе облысындағы сауын сиырларын өсіретін Анди серіктестігі үшін де үлкен демеу болды. Сүт өндіретін шаруашылықтарды қолдау үшін мемлекеттен бөлінетін субсидия осы бағытта тындырымды тірлік атқарып жатқан мәди сияқты фермерлерге жаңа мүмкіндіктерге жол ашпақшы. Яғни тауарлы сүт фермасының ісі тез ілгерілеп, табысы тасқандап молаяды. Бүгінгі жиын беріліп жатқан субсидиялардың үстіне тағы да қолдау көрсетіліп, оның үстіне тағы да субсидиялар беріледі деп жатыр. Әрине ол жақсылық жағы болады. Я ондай қолдау алып отырғаннан кейін осындай мал шаруашылығын бағып отырған шаруашылықтардың бәрі ұлғая түседі деп ойлаймын. Онымен айналысатын шаруашылықтар да көбейеді деп ойлаймын. Серіктестіктің бүгінгі тыныс-тіршілігі де ешкімнен кем емес. Индустриалды инновациялық даму бағдарламасына енген жобаның шарапаты мен тауарлы сүт фермасына солтүстік Америкадан 500-ге жуық асыл тұқымды сиыр әкелінген болатын. Серіктестік ұжымы асыл тұқымды малды Ақтөбе жеріне бейімдеп үлгердік дейді. Бұл сиырлардың қазіргі қорегі силос, сенаж, қосымша жем береміз, сосын түрлі витаминдер береміз, оны Қостанайдан, осы Ақтөбеден заказбен алдырып береміз. Қазір өз төлінен өскен сиыр саны 750-ден асқан. Биылдың өзінде 400-ге жуық төлік алынбақ. Фермада тәулігіне 6,5 тонна сүт сауылып, Ақтөбе қаласындағы зауытқа жіберіледі. Серіктестік ұжымы кешелі бері сүт өндірушілерге мемлекет тарапынан қосымша субсидия бөлінетінін естіп, бір серпіліп қалды. Яғни қосымша қаржы талай іргелі істерді жүзеге асыруға едәуір септігін тигізбекші. Биыл жыл аяғына дейін тәулігіне 3 тонна сүт өнімдерін шығаратын зауыт іске қосылмақ. Алдыға қойған мақсатымызда немізде ешқандай қысқартулар болмайды. Мынадай қолдаудан кейін тағы да субсидия берілетін болса, біз жаңадан цехтар ашып, жаңадан сүт өндіру жаңағы цехтарын ашып, оған жұмысшылар қабылдап, одан өндірісіміз ұлғая түседі деп есептеймін. Шаруашылық 800 гектар жерге судан шөбін және тағы осындай аумаққа жүгері өсіруде. Бұлар мал азығы ретінде қолданылады. Қазір жемшөп дайындау жұмысы қызу жүріп жатыр. Серіктестікте 53 адам еңбек етеді, ал сүт зауыты іске қосылғанда тағы қосымша 17 жұмыс орны ашылады. Азғана жылдың ішінде өңірдегі ең ірі серіктестіктің біріне айналып үлгерген ұжым осылайша өңірдің сүт өнімдеріне деген сұранысын барынша қамтамасыз етуді көздеп отыр. Оған мемлекеттің қолдауының арқасында мүмкіндік молынан жеткілікті. Жақсыбек Кемал, Бақыт Жанедегеев, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақтөбеден.